Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі еңбек мемлекеттік бағдарламасын 2021 жылға дейін жүзеге асырады. Бағдарлама көп балалы және аз қамтылған отбасылар, мүмкіндігі шектеулі жандар мен жастар үшін мемлекеттік қолдаудың жаңа шараларын көздеп отыр. 2019 жыл жастар жылы. Сол себепті мемлекеттік бағдарламаны ағымдағы жылы жастар ел тірегі атты жаңа жобамен толықтырды. Жоба екі бағыт бойынша жүзеге асады. Жас маман және жас кәсіпкер. 3 жыл ішінде 100 сұранысқа ие кәсіп бойынша 200 мыңнан астам жас маманды оқыту жоспарланған. Білім алушылар үшін 200-ге жуық заманауи білім беру мекемесі жұмылдырылады. Биыл оқудан бөлек 30 мың адам жастар іс тәжірибесінен өтеді. 75 мың қазақстандық бастау бизнес кәсіпкерлік негіздеріне оқытылады. Өз ісін ашуға ниетті 28 мыңнан астам адам 505 мың теңгеге дейін қайтарымсыз грант ала алады. Сондай-ақ, жыл сайын жастарға, көп балалы аналарға және мүгедектігі бар жандарға пайыздық төлемі төмен 5000 жеңілдікті микрокредит бөлінеді. Еңбек мемлекеттік бағдарламасының қатысушысы болғың келе ме? Халықты жұмыспен қамту орталығына хабарлас.